Назарбаевты қолдайтын заң қашан жойылады? Ассалому алейкум, құрметті көрермен, бізді тамашалды және де бір ғана лайк тимесін басуды ұмытпаңыздар. Назарбаевты қорғайтын заңның күші қашан жойылады? Мәжіліс спикері Ерлан Қошанов елбасы туралы заңның күші толығымен жойылатынын айтты. Келесі жылдың басында болады. Бұл конституциялық заң екенін білесіздер. Ал конституциялық заңдар енді парламент палаталарының бірлескен отырысында қаралады. Қаңтарда парламент палаталарының бірлескен отырысы шақырылады. Сол жерде бұл мәселе қаралады, деді Қошанов. Конституциялық заң үшін күшін жойылғаннан кейін Назарбаев пен оның бірге тұратын отбасы мүшелері барлық артықшылықтан айырылады. Осы орайда журналистер заң үшін жойылғаннан кейін Назарбаевтың кінәсі дәлелденсе, оны қылмыстық жауапқа тартуға болады ма, деп сұрақ қойды. Оны барлық иммунитет осы заңға қарастырылған. Егер ол күшін жойса, оларда күшін болмайды, деп жауап берді Қошанов. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз.